Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы. Бүгінгі хабарымызда. Ұлттық экономика вице-министрі Павлодардың жылыту маусымына дайындығын тексерді. Еттің бағасы орташа есеппен 10%-ға өскен, толығырақ бизнес жаналықтарында. Целинная алты мекен жайындағы көп қабатты тұрғын үйде сызат пайда болды. Речь идет уже о разрушение как бы конструкции здания. Ен сұлу әрі тартымды. 12-ші қыркүйекте Мисс Павлодар 2023 байқауы өтеді. Павлодарға жұмыс сапармен ұлттық экономика вице-министрі келді. Бауыржан Омарбеков облыс орталығындағы қысқа маусымға дайындық барысын тексерді. Бұл ретте Қазақстан алюминий акционерлік қоғамына тиесілі бірінші жылу энерго орталығы қазандық агрегаттарының бірі жөндеу жұмыстарынан кейін іске қосылуға дайын екендігі белгілі болды. Қазіргі уақытта Қазақстан алюминий акционерлік қоғамының бірінші жылу энерго орталығының нөмірі 7-ші станциясы қазандық агрегатының орташа жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын, алдағы бірнеше күнде іске қосуда жоспарланып отыр екен. Ұлттық экономика вице-министрі Бауыржан Омарбеков кеңейтілген ағымдағы жөндеулер барысымен танысып, инженерлердің есебін тыңдады. Қазіргі установленный склад топлива 83 мың тонна. Қазір министерство энергетикамен согласовали 83 мың тонна екі. Текущий запас склада 160 тонн. В принципе, подаем так же ватер. Жительный котел ремонта аяхталу барсы, да, когда пусконаладка жанжун стал жердезу жатыр. В принципе, бүгін край ертен уже турбинан ай, котелды уже кусамысыске. Бұдан бөлек жылу энерго орталығының нөмірі 8-ші станциясы қазандық агрегатының орташа жөндеуі, сондай-ақ нөмірі 1-ші станция турбо агрегатының күрделі жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізіліп, қыркүйекте аяқталады деп жоспарлануда. Кейін экономика вице-министрі Павлодардағы матрастарға арналған поролон шығарушы кәсіпорынға барды. Бизнес иесі сұранысы жоғары кәсіпті домалату үшін мемлекеттік қолдау тетігін пайдаланған. Өткен жылы іске қосылған ұйым ай сайын 100 мың тонна поролон өндіреді. Прайс какой цена? Цена поролона сейчас у нас немного падает. Мы ориентируемся, конечно, на производителей, на крупных. Это московские производители, казанские производители. Они имеют свои, вот как я говорил, в Караганде завод, и они как бы все-таки регулируют. Но мы не выходим из выше, не делаем. То есть для своего поставщика мы всегда держим нормальную цену. Сейчас оптовая цена сколько? Оптовая? Сейчас где-то 1800 за килограмм. Так, ну, 1700-1800 за килограмм, в зависимости от количества покупаемого. Вице-министр жұмыс сапар аясында Павлодардағы бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап, Мойылда ауылында жерге қабылдауда өткізді. Тархан Бекешев, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Көп қабатты үйдегі өрт кезінде қандай амалдарға жүгінген жөн? Қиын жағдайда әбігерге салынбай өзіңді және жақындарынды қалай қауіпсіз жерге алып шығуға жет. Ол туралы бүгін Шокин көшесіндегі 100-ші үйдің тұрғындарына құтқарушылар айтып берді. Жақында Алматыдағы көп қабатты үйде орын алған өрт барлығының жағасын ұстатты. Тұрғындар әбігерге салынып құтқарушыларды күтпестен жоғарғы қабаттардан секіріп жатты. Мамандар мұндай төтенше жағдайларға 100% дайын болу мүмкін емес дейді. Дегенмен де құтқарушылар қаладағы ең биік үйде өртті сөндіру кезіндегі іс-қимылдарын көрсетті. Адамдарды түрлі тәсілмен қауіпсіз жерге көшірді. Кейбіріне батутқа секіруге тура келді. Мамандар батуты 4-ге дейінгі қабаттардан түсіру үшін пайдаланады. Дегенмен де ол үнемі құтқарушылардың жанында. Оны сирек қолданады екен. Абырой болғанда оңтүстік Елорда дағдай күрделі өрттер бізде бола қоймайды. Өрт болғанда мысалы балконға шығып сол жаңа өзіңіз айтқандай сасқалақтап паника болып, паникада далаға секіре бермей, өзіңді жаныңды сақтап қалуды әрекет етіп кіреберіс есіктерді жауып, балконға шығып, балконға шыққан кезде балконнан өз есігін жауып, шүпіректер болса, су шүпірекпен аузыңды қымтап, еңкейіп деген сияқты сонда әрекеттерді көрсетуге қазір тырысамыз. Көп қабатты үйдің жасынан кәрісіне дейін өрт қауіпсіздігі туралы ақпарат жазылған нұсқаулықтарға ие болды. Құтқарушылар болса, шынайы өрт орын алған жағдайда олар белгілі тәртіпте әрекет еткенмен барлығы қалағандай болмайды дейді. Және көп жағдайда оқиғаның жақсы аяқталуы тұрғындардың қолында. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы.
Павлодарда жеңіл көлік тізгіншілері айыппұл арқалады. Бұдан бөлек бүгінгі күн сауалы оқырман арасында қызу талқыға ұласты. Барлығы әлеуметтік желі жаңалықтарында бірге көрейік. Әлеуметтік желінің демеушісі солнечный Алтай майы. Табиғилық пен жоғары сапаны бағалайтындардың таңдауы. Лермонтов көшесінде полицейлер жылдамдықты асырған жүргізушіні ұстады. Сағатына 110 шақырым жылдамдықпен жүйткіген БМВ жүргізушісіне қатысты хаттама толтырылды. Бап санкциясы 68 мың теңгеден астам айыппұлды қарастырады. Сонымен бірге түнгі уақытта бағдаршамның қызыл түсін ескермеген Mercedes-Benz жүргізушісі де айыппұл арқалады. Тәртіп сақшыларының мәліметінше жыл басынан бері жол жүру ережелерін бұзған 70 мыңға жуық жағдай анықталған. Ауланызда иесіз иттер көп пе? Ербесілер арнасының ресми парақшасында оқырмандар осы сауал төңірегінде өз жауаптарын қалдырды. Көбісі өз қауіпсіздігі үшін алаңдап, қаңғыбас иттердің санын азайту керек деп санайды. Балаларым үшін алаңдаймын, жарықсыз көшелерде толып жүр. Ешқандай қауіп төндірмейтін сияқты, адамның досы ғой. Мен әлі қаңғыбас иттерді көп кездестірмедім. Саяжайшыларда жұмыстың қызған уақыты себебі өнімді жинайтын уақыт келді. Осы орайда Ирбестің Инстаграм парақшасына пішіні, көлемі мен салмағы ерекше көкөністер мен жемістердің суреттері толассыз келіп түсуде. Сізде өз бақшаңыздағы ерекше өнімнің суретін 8705-600-3185 WhatsApp нөміріне жібере аласыз. Алтайда жарқыраған күн астында сап-сары күн бағыстар өседі деседі. Нәтижесінде ең жақсы күн бағыс майы шығарылады. Солнечный Алтай сапасымен таң қалдыратын күн бағыс майы. Ол табиғи, рафинатталған, иісі жоқ. Ал әзірлегенде түтіндемейді. Біздің солнечный Алтай күн бағыс майы сан алуан тағам дайындауға арналған. Қуыру, пісіру, консервілеу және тұздықтар. Алтын түсті Алтай алқаптарынан сіздің дастарханыңызға. Солнечный Алтай. Жоғары сапа мен табиғилықты бағалайтындардың таңдауы. Ербес көрермендер не мазалайды? Ол туралы шағын жарнамадан соң, ал жаңалықтардың демеушісі канцелярская планета дүкені. Мекен жайы Толстой көшесі 82/1. Әрбір сатып алушыны сатып алу сомасына қарамастан сыйлық күтеді. Канцелярская планета мен жаз бітпей мектепке дайын боламын мен. Науқан мен сыйлық қатулы женілдіктен ыстық болды. Дайындықты женілдетет кенсе заттар жинағы. Түрлі кенсе заттарын осы жазда қолданып, қолынер бұйымын жасаймын сол үшін сыйлық алып. Одан да көп сыйлықтар біздің Инстаграмда бар. Әр бір оқушы үшін береке, бізбен бірге мектепке бару мереке. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштар пісіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлпілдеген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Автобус немесе таксидің келгенін күтіп шаршадыңыз ба? Ендеше сәтті жылдыз ұлттық лотереясы сізге көмектесуге дайын. 1800 теңгеге лото 49-дан 6-ға билет алып, кроссовер иесі атану мүмкіндігіне ие болыңыз. Ұтыс ойыны 30-шы тамызда өтеді. Толық ақпарат сату нүктелері мен пошта бөлімшелерінде және ez.kz сайтында. Бүгінде барлық медициналық қызметті қол жетімді ету мақсатында бірқатар жұмыс жасалуда. Нөмір 2-ші емханада компьютерлік томография кабинеті келушілерді қабылдауда. Яғни жолдама арқылы өзге ұйымдарға барып тексерілудің қажеті жоқ. Толығырақ Бекбол Мырзахан тарқатады.
Компьютерлік томографиядан өту үшін жолдам алып, өзге ұйымға кезекке тұру керек. Одан қалса ақылы түрде тексерілуге де болады. Бұл ретте нөмірі екінші қалалық емхана инвесторлар қаражатына аппарат сатып алды. 65 жастағы шахар тұрғыны Жұмағали Жұмабеков кезекті тексерілуіне келді. Зейнеткер жаңашылдыққа дән риза. Бұрын неге баратынбыз? Диагностический областнойға мұнда қазір жақсы. Мұнда түгелін, колена түгелін өте жақсы болды. Толықсы рахметінде екінші поликлиникам бастықтарына. Мен, например, жұмда екі рет тексереді мұнда түгелін. Үткені ауру көп қойса олсын. Арнайы кабинет жұмысын 2022 жылдың қазан айында бастаған. Содан бері 3000-нан астам адамды қабылдап үлгеріпті. Кейде күніне 30-ға жоқ тұрғын жүгінеді екен. Бұл сұраныстың жоғары екенін аңғартады. КТ-аппарат, конечно, у нас пользуется. Компьютерлік томография аппараты өте үлкен сұранысқа ие. Адамдар әсіресе ауырсыну жағдайларымен жиі шағымданады. Сонымен қатар контрастсыз зерттеулер жүргіземіз. Іш, кеуде, бас, буын және омыртқа бөліктерін тексереміз. Бұл ретте ересектерден бөлек балаларды да қабылдаймыз. Аппарат 120 миллион теңгеге алынған. Бұдан бөлек қаланың өзге емханалары да осы тенденцияға қадам басуда. Айтпақшы, компьютерлік томографиядан міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясына немесе ақылы түрде өтуге болады. Бекбол Мырзахан, Станислав Кекин, Ирбес телекомпаниясы. Қазақстанда 7 айда сойылған малы мен құс еті 4,1% өсті. Қуаншылықты есепке алғанда бұл көрсеткіш күзге таман одан да арта түседі деп күтілуде. Бұл баға өсіміне қалай әсер етуде? Бизнес жаңалықтарында тақырыпты Дархан Бекешев жалғастырады. Рахмет, әріптес. Армысыздар, 2023 жылғы қаңтар-шілдеде шаруашылықтарда 1,1 миллион тонна тірі салмақтағы мал мен құс сойылды немесе союға өткізілді. Дегенмен сарапшылар өндіріс көлемінің өскенін ғана емес, ет бағасының да артқанын тіркеген. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы мәлім етті. Мәселен, бір жыл ішінде қой еті 7,1%, жылқы еті 9,1% қымбаттады. Бүгінде сиыр еті 11,5% көбірек жоғарылаған. Өзге жаңалықтарға көшсек. 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде 50 мың теңге үшін баспана атты ауқымды акция жалғасуда. 6 миллион бонус, 6 қала, 6 пәтер. Науқанға қатысып бағыңызды сынау үшін 50 мың теңгеден астам тауарларды сатып алуға жет. Купон бірден сол сомаға сәйкес дүкен кассасында беріледі. Бұл ретте чектерді жинау арқылы қажетті соманы есептеу деген жоқ. Толық ақпаратты келесі телефон арқылы білуге болады 60-0067 немесе 12MVPVL Instagram аккаунтында. Көкөністерді жинау науқаны басталып кетті. Сол себепті азықты қалай сақтау керектігі жайлы қазірден бастап ойлану керек. Павлодарда картопқа арналған көкөніс қоймасы жалға берілуде. Ішінде тоңазытқыш қондырғысы орнатылған. Ғимарат аумағы 1000 және 1500 шаршы метр. Егер ұсыныс қызық болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар. Соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 461 теңге, евро 501 теңге, ал рубль 4 теңге 95 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет. Павлодарлық тұрғын Суворов зиратында бұзақылар қаптап кетті деген шағыммен арнамызға жүгінді. Айтуынша, ұрылар бейітті жартылай қазып астан-кестенін шығарған. Бейнесі біздің мобильді қосымшаға жіберіліпті. Зер салайық. Мобильді қосымшаның демеушісі HB Clinic. Сізді мен сіздікке апаратын жол. Вот я пришла на могилу своей дочери и увидела такую картину. Это уже второй раз вот так вот делают. Я не знаю, что за твари, что им надо. Разрыли пол могилы моей дочери. Вот, все, я пришла на место, ничего не трогала. Вот так крест лежит, как в первый раз. Вот так вот. Площадь Победы 23. Смотрите, что наделали. А что это такое? Пусть убирают. Весь бардак оставили. Сатпаева 253. Здесь за домом вот такая стояночка была. Хорошая была стоянка. Был асфальт. Потом при строительстве данного дома разрыли вот эту дорогу. Разрыть разрыли, а закапывать кто будет?
Какой-никакой, но асфальт был. Теперь здесь море. Также при переходе то же самое. Кто это будет устранять, интересно? Адрес данной площадки — Лесная, 146. Здесь просто помойка. Вот печи. Это детская площадка. Вот такая красота везде. Там валяется одеяло чье-то, песочница. И вот самое злачное место. Назарбаева, 44. Хочется сказать большое спасибо акимату, ЖКХ или подрядчикам, которые так хорошо, грамотно заасфальтировали у нас двор. Здесь у нас вот 8-й подъезд. У нас была проблема, после дождей заливало, и мы не могли выйти с подъезда, даже полно воды здесь было. Полное. А сейчас вот дожди прошли, и все сухо. Мы можем спокойно пройти и выйти. Мобильді қосымшаның демеушісі HB Clinic. Сізді мен сіздіке апаратын жол. Сіздерге жоғары дәрежелі медициналық қызмет, бірегей әдістеме, жоғары білікті дәрігерлер және люкс класты, заманауи палаталары бар жайлы стационарлар ұсынылады. HB клиникасында кешендік тәсілдің арқасында сіздің сыртқы эстетикалық мәселелеріңізді шешуге көмектеседі. Пластикалық хирургтар табиғи әдемілігіңізді сақтай отырып сізді өзгертеді. Сонымен қатар клиникада косметологтар, терапевттер және басқа да сирек мамандар қабылдайды. Олар онлайн кеңес істе береді. Қызметтер тізімінде ультрадыбыстық зерттеудің барлық түрлері және талдаулар. Бұл дегеніміз, бір жерде барлық отбасыңызбен денсаулықтың толық чекапын өтуге болады. Жылдам, ыңғайлы, қауіпсіз. Кез келген уақытта кезексіз, алдын ала жазылу арқылы. Өзіңізге деген сенімділікпен жаңа келбетті кейінге қалдырмаңыз. Тура бүгін клиникаға хабарласыңыз. 8-700-800-099. Павлодардағы центральная 6-шы үйдің қабырғасында сызат пайда болған. Адамдар бірден дабыл қағып, шенеуніктерден көмек сұрайды. Айтуларынша, плиталардың арасы бірнеше жыл бойы ашылып келеді. Қазір құрылым құлап қалуы мүмкін дейді. Толығырақ дәстүрлі айдарымызда. Центральная көшесіндегі нөмірі 6-шы үй қолданысқа 30 жыл бұрын берілді. Көп қабатты ескі болмаса да, тұрғындары баспананы қауіпті деп санайды. Бірнеше жыл бұрын плиталардың жыл жуын байқаған. Оны өз күштерімен бекітіп көрді, алайда бұл мәселені шешпеді. Қазір пәтерлердің кейбірінде сызат пайда болған. Ол арқылы даланы көруге болады. Адамдар шенеуніктердің көмегіне жүгінді. Ғимараттың құрылымы бұзылайын деп тұр. Біз оны өз күшімізбен жөндей алмаймыз. Шенеуніктер баспананы апатты деп тану үшін техникалық тұжырымдама қажет деді. Ол үшін тәуелсіз сарапшыларға жүгіну керек. Олар өз қызметтері үшін 1,5 миллионнан 6 миллионға дейін алады. Бұл соманы үй тұрғындары көтер алмайды. Адамдар жертөле шатыр және қабырғалардың жағдайына өздері жауапты екендерін түсінеді. Алайда қазір өмірге қауіп төніп тұр дейді. Сол себепті мәселені қысқа уақытта шешу қажет. Қала әкімдігінде заң бойынша жөндеу жұмыстарын адамдар өз қаражатына жасау қажет деп мәлімдеді. Жоспарлы жұмыстар кестесіне көшсек, оған сәйкес жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты. Усолка ауданындағы Ткачев 5, 5 бөлшек 1, 9, 11, 13, 17 мекен жайындағы үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді. Мисс Павлодар 2023 байқауының ұйымдастырушылары финал қашан болатынын хабарлады. Тәж өнердің хасылуына 42 айында табысталады. Ақтық сынға дайындық қызу, қатысушылар хореография, актерлік шеберлік пен дефиледе шындалуда. Әріптесім жалғастырсын. Мисс Павлодар байқауының іріктеу кезеңі бірнеше ай бұрын өткен болатын. Сол кезде 10 аруды таңдап алған. Ұйымдастырушылар көп жұмыс атқарылғанын атап өтті. Себебі биік өкшелі аяқ киімде нық жүре алмаған қыздар да болған дейді. Әлі де арулар шындалу үстінде. Бір қатысушы өз бақытын тауып тұрмысқа шықты. Тағы бір оқуға түскеніне байланысты. 8 ару финалда қалды. Байқаудың өзінде барлығы өз өнерін паш етіп, ерекшеленуге мүмкіндіктері бар. Оларды кәсіби әділ қазы мүшелері бағалайды. Менің ойымша осы атаққа лайық бірнеше қыз бар.
Финалға дейін бойжеткендер хореографпен жұмыс жасамақ. Би қойылымдарында әрбірі ерекшелене білуі керек. Дефиледе өзін-өзі ұстауы да маңызды рөл ойнайды. Ақтық сынға өткен арулардың мақсаты айқын. Бірі хасылудың тәжіне ие боламын десе, басқасы үшін бұл ерекше мүмкіндік. Мен үшін бұл үлкен тәжірибе. Әдетте музыкалық байқауларға қатысып жүретінмін. Онда скрипкада ойнап бар өнерімді паш еттім. Ал мұнда мен жаңа қырымнан өзімді көрсетіп, түрлі сұрақтарға жауап беруді үйренемін. Мисс Павлодар 2023 байқауының жарқын сәттерге толы финалы 42-тің 12-сінде өтеді. Кештің өзіне әдеттегідей сән әлемінің үздік өкілдері жиналады. Тәж ақылы көркіне сай аруға бұйырмақ. Кейін ол Мисс Қазақстан байқауында біздің өнер намысын қорғайды. Альфия Омарова, Артем Клеван, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет келіп үлгерді. Бүгін қандай ақпаратпен бөлісесің? Сәлеметсіз бе, Мәскеуде Яшин кубогы жалғасуда соңғы матчта Ақсу ұжымы Аланиямен кездесіп, 3-2 есебімен жеңіліс тапты. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекен жайы шағын айналма жолы 4/1. Байланыс телефоны 8771-425-7002. Павлодарлық боксшының маңдайы жарылды. Біздің спортшы қарсыласын баспен ұрған. Қалқаманның қарапайым жігіті Ернар Ерназарлы Мәскеу қаласында беделді хардкор боксинг лигасында көш бастады. Соңғы жекпе-жекте жерлесіміз Тимур Фатаховпен жұдырықтасты. На улицах моего города меня с уважением называют Донателло. А вообще мое имя Ернар Ерназарлы. Я давно хотел навести здесь шума, и это у меня получилось. И сегодня вы это тоже увидите. Моего соперника называют ТТ, но этот ТТ не пробьет мой панцирь. Біздің жерлесіміз жекпе-жекке осындай көңіл күймен шықты. Мәскеудегі беделді хардкор боксинг лигасы аясында Ернар Острый Козырьки фильміне сай киініп шыққан. 4 раундтың қорытындысы бойынша төрешілер жеңісті Ростов қаласының өкіліне берді. Дальше будем сильнее. Обещаю, я работаю на всех направлениях, но акцент сейчас спорт. Хочется вернуться, как раньше, в 20-летнем возрасте, чтобы вот эту форму, какие-то амбиции появляются, и хочется это сделать. Спасибо всем, кто в меня верит, павлодарским, калкаманским, моей деревне, всем. Кәсіби бокстан бөлек Ернар жұдырықтасу ережесі бойынша өнер көрсетуде. Жанкерлер қазақстандық шебердің жекпе-жегін тағатсыздана күтуде. Баку қаласында оқпен ату бойынша әлем чемпионатының ашылу салтанаты өтті. Біріншілікке 101 құрама қатысатын болады. Медаль үшін 26 қазақстандық спортшы, оның ішінде 2 павлодарлық күреседі. Баку қаласына Қазақстанның ең мықты құрамасы аттанды. Мергендер мылтық, тапанша және қозғалмалы нысананы көздеу бойынша сайысады. Әлем чемпионатының алдында бірнеше іріктеу кезеңі ұйымдастырылды. Әзербайжанда командалар өздеріне қажетті рейтингілік ұпай жинады. Федин және Мазепа Габалада оқу жаттығы жиынына қатысып әлем чемпионатына жол жүреді. Азия ойындарының алдындағы бұл соңғы жарыс. Командалардың саны көп болады. Дүбірлі дода 4 жылда бір рет ұйымдастырылады. Әлем чемпионаты олимпиада ойындарына іріктеу ретінде жүргізілді. Бакуде 48 жолдама ойнатылады. Жалпы 101 елдің өкілдері тіркелді. Азия елдері үшін бұл жарыс құрлықтық ойындарға деген соңғы дайындық. Ұлттық ойын асық ату бойынша Павлодар облысының шеберлері Балқаш қаласындағы жарыста жүлделердің жиынтығын еншіледі. Онда Қазақстан чемпионаты медальдерінің тағдыры шешілуде. 7 аймақтың зияткерлері тұғыр орындарына таласты. Нәтижесінде біздің жерлестеріміз командалық рейтингіде топ жарап, 6 облыстың өкілдерін артта қалдырды. Бұл уақытта Павлодардағы ұлттық ат спорты шеберлері арасында жалпы жүлде қоры 20 миллион теңге ойнатылады. Тамыз айында қаламызда бәйге және көкпар бойынша ел чемпионаты жоспарланған.
Павлодарда бұндай ауқымды дода көптен бері өтпеген еді. Еліміздің үздік шабандоздары Қазақстан чемпионатына келіп, құнан байге, топ байге және аламан байге бойынша шеберлік байқасады. Бұның өзі өңірімізде ұлттық ат спорты қарқынды дамып жатқанын көрсетеді дейді жергілікті жастар. Павлодар облысында да атқамінер азаматтар бар екен, жастарға дәріптеп көрсету ойымыз, мақсатымыз осы еліміздің жас буындарын рухтандырып, намыстандырып, біраз ат үстіне қондырып дегендей біраз оларға жігер беріп, қазақтың ата-бабамыздан келетқан мынау рухтарын ұмыттырмай тырысамыз. Айту керек, Қазақстан чемпионатының 6-шы іріктеу кезеңі 26 тамыз күні құлагер ипподромында өткізіледі. Жүлде қоры жалпы 20 900 000 теңгені құрайды. Павлодарлық спорт мектебінің Ертіс 2007 командасы Шымкентте өткен ел чемпионатының финалдық кезеңіне қатысты. Өкінішке орай жерлестеріміз жүлдесіз қалды. Жас аяқ топшыларымыз топтық кезеңде мықты қарсыластарымен түсіп қалып, алаң қожайындары ақтөбеліктер және қарағандылық өрендермен талас жүргізді. Ойындар нәтижесі бойынша павлодарлықтар тек 4-6 орындар үшін ойындарға жолдама алды. Бұл кездесулерде солтүстік Қазақстан құрамасын 6-3 есебімен жеңіп, Астанамен тең түсті. Осылайша жарысты 4-ші орында тәмамдады. Бұл уақытта біздің велошабандоздар үнемі жүлдегерлер қатарынан көрінуде. Аймақтың жасөспірімдер құрамасы Астана қаласында өткен республика чемпионатында сәтті өнер көрсетті. Күміс алтынға тең. Біздің арулар таңғажайып нәтижеге қол жеткізді. Командалық жарыста Дарья Медведева, Анастасия Наливайка және Жания Қантарбай екі мәрте мәреге екінші келді. Спринтте павлодарлықтарға кішігірім сәттілік жетіспеді. С Астаной конкурировать. Астанамен бізді келесі қиынға соғады. Қазіргі уақытта біз шоссе тәртіптемесінде қарқынды дайындалудамыз. Басқа амалымыз жоқ. Астанаға бара салысымен біз сол жақтағы велотрекке кішігірім жаттығу ұйымдастырдық. Осылайша жолға үйрендік. Жекесінде спортшылар жүлдеге ие болды. Дарья Медведева спринтте күмісті місе тұтса, Анастасия Наливайка кейрінде вице-чемпион, Жания Қантарбай скречте үздік үштікті қорытындылады. Жасөспірімдер құрамасының көшбасшысы Данил Жуковский спринт омниум сайысында мәреге үшінші келді. После четырех видов он шел. Төрт тәртіптемеден кейін ол екінші орында келе жатып, бір ұпайға қалды. Кейін топтық сайыста ол жолда келе жатып, құлап қалды. Осылайша ол нәтижесі үшінші болды. Қателік жасамаған жағдайда жоғары орынға таласатын мүмкіндігі болған. Қазақстан чемпионатына 15 жасқа дейінгі спортшылар медаль үшін таласты. Командалық біріншілікке 12 құрама, жалпы 125 қатысушы тіркелді. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Маңызды ақпараттар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамет Айғожа және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.